Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Елімізде коронавирус індетін жұқтырған тағы 4 науқас жазылып шықты. Сонымен індеттен емделгендер саны 142-ге жетті. Бұған дейін коронавирус жұқтырудың 88 жағдайы тіркелген хабарлаған болатынбыз. Науқастардың 75-і Алматы қаласынан анықталды. 4 адам Елордадан, Жамбыл және Түркістан облыстарында, 3 науқастан және Атырау, Қарағанды өңірімен Шымкент қаласында 1-1 адамнан тіркелді. Осылайша Қазақстан бойынша індеттің ілмегіне 1179 адам ілікті. Өкінішке қарай 14 азамат көз жұмды. Қаруеткел ауылы карантинге жабылды. Елорданың дәл іргесіндегі елді мекенінен 2 бірдей індет ошағы анықталған. Сөйтіп Ақмола облысының бас мемлекеттік санитарлық дәрігері қаулы қабылдап ауылдағы жүріс-тұрысты шектеді. Әріптесім Риат Шони баяндасын. 20 мың тұрғыны бар қара өткел карантинге жабылды. Жергілікті биліктің айтуынша қимыл қозғалысқа шектеу кеше кешкі сағат 8-де енгізілген екен. Елді мекенге кіреберісте блок бекеттер орнатылған. Бұл жерде патрульдік полиция қызметкерлері қызметін атқарып жатыр. Қарапайым тұрғындардың кіріп шығуына қатаң түрде шектеу қойылған. Өйткені қара өткелде коронавирус инфекциясы бар 2 ошақ анықталды. Елді мекен маңында барлығы қатаң түрде тексерістен өтуде. Түсірілім жасауға келген бізден де жергілікті билік тиісті құжат талап етті. Жалпы жергілікті әкімдіктің хабарлауынша, COVID-19 вирусы табылған 2 үйдің тұрғындары шектеулерге қарамастан Елордаға жиі қатынап тұрған. Осындай жағдайларға байланысты індеттің таралуын тоқтату үшін қараөткел толығымен карантинге жабылды. Қазір елді мекенге азық түлік, дәрі-дәрмектерді тасымалдаған көліктер еш кедергісіз өте алады. Қараөткелде 2 дәріхана, 30-ға жуық азық түлік дүкені жұмыс істеп тұр. Ешқандай проблема жоқ. Тек осы елді мекенде тұрып, Нұрсұлтанда жұмыс істейтін адамдар қалай қатынайды деген сұрақ туындап тұр. Қазір бұл мәселе шешіліп жатыр. Егер жұмыс беруші өзінің қызметкеріне Елордада уақытша баспана берсе, онда біз оны шығара аламыз. Ал ондай мүмкіндік бермегендері еңбек демалысына жіберілген, яғни үйлерінде отыр. Қазір қараөткелге осы елді мекеннің тұрғындары ғана кіріп жатыр. Яғни олар ауыл карантинге жабылғанға дейін үйлеріне қайтып үлгермегендер. Ал қараөткелден тек бас шаһардың немесе осы елді мекеннің тіршілігін қамтамасыз ететін жұмысшылар ғана шыға алады. Тағы ауруханаға бет алғандарға да жол ашық. Тек қолда тиісті анықтама болу керек. Больницу справка. Беременная женщина. Тағы ауылдан шығуға жеке бастың кей мәселелері де қарастырылады. Біз қоқырын кетіп баратырмыз. Бүгін таңертең мына кісі ламасы қайтыс болып, соған дейін акиматтарға рұқсат қағазы алып мен шығып баратырмын. Қайда бара жатырсыз? Көшіп барасыз ба? Негізі қалада тұрасыз ба? Жоқ. Жұмыс қалада. Қалада сіздің работада айтылады. Үй жағын қарастырды ма? Мен акиматтан волонтер едім. Волонтерда жұмысы. Бұл жерде тұрмайсыз? Осында тұрамын. Сейчас прорабатывается вопрос 12-й поликлиника. Қазір Нұрсұлтан қаласында нөмірі 12-ші емханамен бір мәселе шешіліп жатыр. Бұл мекеменің кей қызметкерлері қараөткелде тұрады. Олар енді осындағы дәрігерлік амбулаторияда адамдарды қабылдайтын болады. Жалпы ауыл ішінде күнделікті патрульдік полиция қызметкерлері көшелерді аралап жүретін болады. Бізде жер үйлер болғандықтан адамдар өз аулаларында 10-12 сотық жерде дуалдан шықпай жүре алады. Бау-бақшаларында үйдің шаруасын атқара берулеріне болады. Тек көшеде серуендеуге болмайды. Жалпы Ақмола облысы бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысы бойынша қараөткел сәуірдің 25-іне дейін карантинде болады. Риат Шони, Махмуд Сауырбаев, Хабар 24. Елордада карантин режимін бұзған 3000-ға жуық адам полиция бөліміне жеткізілді. Оның 1700-ден астамы әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 166-сы қамауға алынған. Тіпті 70 материал сот қарауына жолданды. Бұл жөнінде қалалық полиция департаментінің бастығы Ержан Сәденов мәлімдеді. Оның айтуынша коммуналдық тұраққа жеткізілген көліктердің саны 600-ге жуықтады. Карантин режимін бұзушылардың бәрін бірдей ұстау біздің міндет емес. Біздің қызметкерлер азаматтармен күнделікті түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Карантин нормасын бұзғандарға ғана шара қолданамыз. Қазіргі кезде медицина маска тағу, тақпау сұрақтар көп. Масканы тағу керек. Өйткені сіз вирустың инфекция тасымалдап, немесе жұқтырып алуы мүмкін. Егер де адам
ауырғанын біле тұра масканы кимесе, онда бұл қылмыстық жауапкершілік екенін ескертемін. Ертіс өңірінде карантин жарияланғалы бері блокбекеттерде ірі заң бұзушылықтар тіркелген жоқ. Ережені бұзбағанмен рұқсат қағазы жоқ 250 көлік иесі кері қайтарылды. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің өкілдері хабарлады. Жүргізушілердің барлығы ережелерді сақтауға тырысады. Бір күннің ішінде блокбекеттерден 15 мыңнан астам көлік өткен. Олардың жартысы транзиттік жүк машиналары. Облыс аумағында карантин режимі кезінде қосымша 11 блокбекет орнатылып, аймаққа кіріп шығуға шектеу қойылды. Ең ірісі Павлодар ауданы Мичурин ауылының маңында орналасқан. Бұл бекет Ертіс өңірін Ресейдің Омбы облысымен байланыстырады. Мичурин блокпостында 54 машина көлікпен, автокөлікпен келген кісілер үйлеріне, ауыл мекендеріне қайтарылды. Өйткені олардың айтқан себептері бізге жеткіліксіз. Қолдарында құжаттары жоқ. Қалаға өтетін жағдай болғандай. Олар немесе әке шешесіне, бала шағасына, немесе жай қалаға азық түлігі алуға келіміз деп сылтау тауып отыр. Онда кісілерді біз қайтан мекен жерлеріне қайтарылды. Алматыда жүріп тұру рұқсаты info.almaty.kz порталы арқылы беріліп жатыр. Бүгін таңертеңнен бері 2840 компаниядан өтініш түсті. Бұған дейін электрондық рұқсат алғандар да қайтадан өтініш беруі керек. Себебі 16 сәуірден бастап жаңа жүйе қолданылады. Өтінім мекеменің бірінші басшысының электрондық цифрлық қолтаңбасы арқылы қабылданады. Ол өзінің жұмысшылары мен автокөліктерінің тізімін беруі тиіс. Мысалы, кәсіпорында ресми 50 адам жұмыс істейтін болса, портал бұл мекемеден сол 50 адамнан өзгесін қабылдамайды. Шаһарда жүріп тұруға рұқсаттың бар жоғын жеке сәйкестендіру нөмірін, ал кәсіпкерлер бизнес сәйкестендіру нөмірін енгізіп тексере алады. Бұл порталдың негізгі мақсаты әрбір кәсіпкер ешқандай адамның қатысуынсыз өз арқылы ұсыныс береді. Бұл саланы біз жүйелендіруімізге қажет. Әрине, экономиканың салаларын бірнеше этап арқылы рұқсат беруге жоспарлап отырмыз. Сол себептен де бұндай бақылау, осындай жүйелі шешім өте қажетті. Ақмола облысында бүгін таңертеңнен бастап барлық көліктер мен жаяу жүргіншілер тексеріліп жатыр. Себебі кеше сағат 21:00-де аймақта қосымша шектеу шаралары күшіне енді. Ал жұмысқа тек арнайы анықтамамен ғана баруға болады. Оның өзінде де өңірлік штабқа тіркелуі тиіс. Алайда көкшелу тауықтардың арасында әлі мұндай шектеулерді білмейтіндер де бар. Я рассчитывал, что хоть какой-то будет автобус. Мен тым болмағанда бір-екі автобус жүретін шығар деп ойладым. Дәл осылай мүлдем тоқтап қалатынын білмеппін. Әйтпесе анықтамам бар. Қазір біраз тұрып, жол жөнекей кетуге тырысамын. Болмаса жұмысқа жаяу баруға тура келеді. Бірақ қашанғы жаяу барасың? 12-сі, 13-і біз 13-і, 14-і ескерту шараларын жүргізсек, одан кейін біз яғни әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 476 бабына сәйкес әкімшілік іс-шараларын қабылдаймыз. Яғни 10 айлық есептік көрсеткіш, немесе соттың шешіміне байланысты 15 күнге әкімшілік қамауға алынады. Коронавируспен күресіп жатқан 100-ден астам қызылордалық медицина қызметкері қаладағы жеке қонақ үйлердің біріне орналастырылды. Мұнда олардың тынығып, демалуларына барлық жағдай жасалған. Жұмыстан кейін олар үйлеріне қайтпай арнайы медициналық көлікпен қонақ үйге барып тұрақтайды. Айта кетейік, өңірде эпидемияға қарсы іс-шараларға тартылған 366 медициналық қызметкерге 54 миллион теңгеден астам үстемақы төленген. Бізге барлық жағдай жасалды, барлығымызды бөлмелерге орналастырып, үш мезгіл тамақпен бізді қамтамасыз етіп жатыр, уақытылы апарып, уақытылы алып келіп жатыр. Індетті жоюға атсалысамыз, біргеміз. Алматы облысында 1448 медицина қызметкері үстемақы алды. Бұл мақсатқа республикалық қазынадан 106 миллион 796 мың теңге көлемінде қаржы бөлінді. Мұндай үстемақыны алу мүмкіндігіне өңірдегі 205 дәрігер, 882 орта және 361 кіші медициналық қызметкер ие болды. Сондай-ақ жергілікті бюджеттен
1023 медицина қызметкеріне бір жалақы көлемінде сыйақы тағайындалды. Алматы облысының резервінен 137 миллион 168 мың теңге бөлінді. Коронавирус індетіне қарсы күреске шыққан медицина қызметкерлеріне. Негізінен әр мекеменің өзінде комиссия құралып, олар негізінен со індетке қарсы жұмыс істеген қызметкерлерді ат жөндерін бәрін бір толықтай тізімге қосып, солай берілді. Бас шаһар маңында салынып жатқан жаңа емхана құрылса 80%-ке аяқталды. Осы апта соңында пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Емдік нысан 200 науқасты бір мезетте қабылдай алады. Оның ішінде 180 палатаға стационарлық жағдайда емделушілер орналастырылады. Қалған 20 орын интенсивтік терапияға арналған. Жаңа госпитальдің жалпы аумағы 11 мың шаршы метр. Еске салайық, құрылыс жұмыстары сәуірдің 5-інде басталған еді. Осында жоғарғы медициналық талаптар қойылады. Осындай нысандарға я. Атап айтқанда мына ағын суларды залалсыздандыру, үш қабатты ауаны тазалығы системалар, арнайы тамбуры бар шлюздар орнатылады. Себебі теріс ағымды принципті барынша мына палаталарда орнату үшін бұл арнайы принципті вентиляция жүйесі қолданылады. Біріккен Араб Әмірліктерінен елге оралып, бірнеше күн бойы Талдықорғанда карантинде болған қазақстандық 135 азамат бүгін үйлеріне қайтарылды. Естеріңізге сала кетейік, Шарджа Талдықорған бағытындағы әуе рейсіне жүзеге асырған ұшақ 4 күн бұрын Талдықорған әуежайына қонған еді. Осы аралықта ол азаматтар Талдықорған мен Текелі қаласындағы карантин нысандарында болды. Ал бүгін арнайы автобуспен облыс орталығынан Алматы қаласына аттанып кетті. Біріккен Араб Әмірліктерінде карантинде болған жолаушылар коронавирус инфекциясына 7 рет сынама тапсырғандарын және соның барлығында бірде бір адамнан ауру белгілері анықталмағанын жеткізді. 11 апрель күні біз ұшақпен ұшып келдік Араб Эмиратынан. Бұл рейсті әдейі осы қалып қойған азаматтар, Қазақстан азаматтары үшін құралған. Ол үшін біз Араб еліндегі консульство мен посольство рахмет айтамыз. Қаншама елдің адамдар шалмай отырғанда біздің қазақстандықтарды өстіп арнайы рейс жасап шығарып алған үшін. Бізді жақсы күтіп алды. Тамаша, барлық ұйымдастырылған. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жоғары Евразиялық экономикалық кеңестің отырысына қатысты. Президент сөзін «Баршаңызды аман-есен көргеніме қуаныштымын. Бүгінде әлемде күрделі жағдай қалыптасып отыр» деп бастады. Пандемия көптеген елдің қоғамдық экономикалық өмірін тоқырауға ұшыратты. Үкімет індет кезеңінде шет елдерде қалып қойған Қазақстан азаматтарына қамқорлық көрсетті. Чартерлік ұшақтармен және басқа да көлік түрлерімен елімізге 7000-нен аса отандасымыз оралды. Атап өтейік, бүгін жоғары Еуразиялық экономикалық кеңес бірлескен мәлімдеме жасады. Қолға алынатын тиісті шаралар індеттің таралуына қарсы күресте және ел экономикасын тұрақтандыруда маңызды құрал болмақ. Мемлекет басшысы комиссияға мүше мемлекеттердің үкіметтерімен бірлесіп, аталған бағытта ынтымақтаса жұмыс жүргізу үшін нақты ұсыныстар жобасын дайындауды алға тартты. Жоғары Еуразиялық экономикалық одақтың ұзақ мерзімді орнықтылығы сауда процестерінің тұрақтылығына тікелей байланысты. Қазіргі уақытта сауда 4 еркіндіктің ең басты бағыты, деді президент.
Жаңалықтарымызда шетел ақпаратымен жалғастырамыз. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы діни басшылар және Пасха, Песах пен алдағы Рамазан айын атап өтетін бүкіл халыққа үндеу жасады. Антонио Гутерриш бейбітшілікке жету және COVID-19 вирусын жеңу үшін күш біріктіруге шақырды. Бұл күндері шіркеу, мешіт пен синаголарға баратын жұртқа бас хатшы санитарлық ережелерді сақтап, құшақтаспай, бір-бірінен бір метр қашықтыққа жақындамауға нұсқау берді. We are all seeking to navigate a strange, surreal world. Біз сюрреализмге ұқсап кеткен дүниеге бейімделуге тырысып жатырмыз. Көшелер қаңырап, дүкендер мен ғибадатханалар жабылған. Бұл қасиетті күндері осы сұмдық вируспен күресіп жатқан денсаулық сақтау саласының ер жүрек мамандарына ерекше назар аударайық. Індетке төтеуге әлсіз жандарды еске алайық. Бұл соғыс жүріп жатқан аймақтар, босқындар лагерлері мен лашықтарда және вируспен күресуге шамасы жетпейтін өңірлерде тұрып жатқан халық. Қырғызстанда төтенше жағдай мерзімі 30 сәуірге дейін ұзартылды. Бүгін бұл жөнінде жарлыққа президент Сооронбай Жээнбеков қол қойды. Қазіргі кезде төтенше жағдай Бішкек, Ош пен Жалалабад қалалары және коронавирусты жұқтырудың алғашқы деректері тіркелген елдің 4 ауданында енгізілген. Бүгінде Қырғызстанда 430 адам қауіпті осы дертті жұқтырғаны расталды. 5 науқас ажал құшып, 67-сі жазылған. Біз коронавируспен ауырғандармен қатынасқан барлық адамдарды әлі анықтаған жоқпыз. Сондай-ақ, карантин басталған кезде жасалған сараптамалардың нәтижелері тек қазырғана белгілі болып отыр. Науқастар саны күн сайын артып келеді. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, індеттің шарықтау шегі сәуірдің 20-сі мен 24 аралығына келеді. Дертті жұқтырғандарды барынша анықтау үшін бізге уақыт қажет. Бүгінде Нью-Йорк дәрігерлері азаматтарда коронавирустен арашалап қалу үшін дамылсыз жұмыс істеп жатыр. Сондай адамдардың бірі Тамара Льюис есімді медбике. Вируспен күресте тәулік бойы тікесінен түк жүрген маманың айтуынша, жұмыстың ең қиын тұсы науқастың қайтыс болғанын көру. Медбике мұндай сәттерге аса қатты мән бермеуге тырысқанымен кейде көңілі босап көзіне жас алатынын айтады. But there are days when it does. Мен де адаммын ғой, адамдардың төсек тартып ауыр дерттен көз жұмғанын көру өте қиын. Жағдайы мүшкіл науқастың өз туған туысымен телефон арқылы қоштасып жатқанын көруде жаныңа батады. Ақшта демократиялық партиядан президентке үміткер болған Берни Сандерс өзінің бұрынғы қарсыласы Джо Байденге қолдауын білдіріп, Америка тұрғындарын Байденге дауыс беруге шақырады. Естеріңізге салайық, сәуірдің 8-і күні Ақш сенаторы Берни Сандерс байыл өтетін президент сайлауына демократиялық партия атынан өзінің кандидатурасын ұсынуды тоқтатты. Ақшта кезекті президенттік сайлау байыл 3-ші қарашада өтеді. Ливияда үкімет әскері екі қаланы өз бақылауына алды. Олар ел астанасының батысында орналасқан Сабрата мен Сурман шаһарлары. Қолда бар ақпаратқа сәйкес аталған шаһарлар үшін шайқас 6 сағатқа созылыпты. Айта кетейік, Ливияның батысы ірі мұнай кен орнына байланысты стратегиялық тұрғыдан аса маңызды саналады. Чернобыль атом электр станциясы маңындағы орман өрті әлі толық ауыздықталған жоқ. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, қызыл жалын 3000 гектарға жуық жерді күлге айналдырды. Ал Ресейдің Greenpeace экологтары 12000 гектар орманды алқап өртенгенін айтады. Өрт радиоактивті қалдықтар сақталатын патлесіне жеріне жақындап қалған. Мамандар осыған алаңдаулы. Өйткені дәл сол жерде 1986 жылы атом электр станциясында болған жарылыстан кейінгі аса қауіпті радиациялық заттар сақталынған. Қазір станциямен тілсіз жау арасын 1,5 шақырым ғана. Естеріңізге салайық, өрттің шығуына 27 жастағы Роговка ауылының тұрғыны айыпталып отыр. Белгілі болғандай, күдікті бұрын сотталған екен. Өзі болса, бұған дейін 3 мәрте қу ағашты өртегенін мойындады. Ел жаңалықтарына ойысайық. Ақмола облысында
халықтан өзендегі су деңгейі көтеріліп келеді. Су айдынның шектік деңгейі 5 метр 70 сантиметр болса, қазір ондағы мөлшер 6 метрден асып кеткен. Ал бұл Астрахан ауданындағы ескі Кудутун ауылына қауіп төндіру мүмкін. Қазірдің өзінде жағаға жақын орналасқан бірнеше үйдің ауласына су кірген. Үйлерді су баспау үшін барлық шараларды қолға алып жатырмыз, дейді төтенше жағдай департаментінің мамандары. Ауылда бірнеше күннен бері құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Олар су басқан ауларды тазартып, үйлердің маңайын инертті материалдармен қоршап жатыр. Ал синоптиктер алдағы күндері аймақта жауын-шашын болады, дейді. Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданында таудан аққан судың мөлшері күрт көбейіп, бірнеше ауыл су астында қалды. Көлік жолдарын су шайып, бірнеше адам зардап шекті. Құтқарушыларға оқиға орнына жедел жету мүмкін болмай тұр. Мамандар бүгін осындай төтенше жағдай кезіндегі құтқару жұмыстарын пысықтап, оқу жаттығу өткізді. Оқу жаттығу сценарий бойынша тау бөктеріндегі бірнеше елді мекенде су басып қауіп төніп тұр. Кейбір ауылда қора қопсы құлап зардап шеккен екі адамды қауіпсіз жерге шығару қажет. Бірақ сарқырап аққан қызыл су дес берер емес. Азаматтық қорғаныс қызметтерінің тасқын кезіндегі өзара бірлесіп әрекет етуімен дайындық деңгейі тексерілді. Әрбір секунд, әрбір минут қымбат. Бірінші кезекте оқиға орнына кинологиялық және арнайы іздеу құтқару тобы жіберілді. Олар үйінде астында қалған адамдарды шығарып, өміріне қауіп төнген тұрғындарға жедел жәрдем көрсетуі тиіс. Одан бөлек жағдайды бағамдап, барлауда маңызды. Су шайған ауылдан зардап шеккендерді көлікпен немесе жаяу алып шығу мүмкін емес. Көмекке тікұшақ шақыртылып, әуеден жәрдем жіберілді. Тез уақытта жетіп, тауып, бірінші медициналық қызмет көрсетіп, медицина қызметкерлеріне жеткізу. Алып шықтыңыздар ма енді? Тауып, алып шықтық. Сапалы жүргізу үшін ең бірінші зардап шеккен орнын табу. Оны біз білмейміз. Сондықтан берген координат бойынша сәл уақыт өтеді. Одан кейін итке жаттықтыру керек. Өйткені иттер әр жерде жаттықса, ол уже сәл болса да біледі. Қазір тауда күн күрт жылып, қар ерісе, аймақтағы Шу, Талас, Аса өзендері арнасынан тасу қаупі бар. Сонымен қатар Қарақұндыз, Ырғайты, Аспара, Қарақыстақ, Ақсай, Көксай, Қайыңды өзендерінде лайлы сел жүруі мүмкін. Мамандар мұны жоққа шығармайды. Жалпы облыста осындай таулы 5 аудан бар. Тау бөктерінде қардың қалыңдығы бір 30 сантиметр, 50 сантиметр де бар. Бірақ ол қар ақырындап еріп жатыр. Мерке ауданы, Тұрар Рысқұлов ауданы, Жуалы аудандарында мынау қатты нөсер жауған кезде тау бөктерінен лайлы су ағуы мүмкін. Ашық айтсақ, әлі кемшіліктер бізде бар. Сол кемшіліктерді жою үшін осында жаттығу өткізуіміз керек. Елді мекендерді қорғап сақтандыру бағытында мамандар су деңгейін күндіз-түні бақылауда ұстап отырмыз, дейді. Су қоймаларындағы су деңгейі де қалыпты. Ал Тасөткел, Киров және Теріс-Ащыбұлақ су қоймаларында арнайы жұмыс кестесі бекітілген көрінеді. Оқу-жаттығу барысында бірқатар кемшіліктер анықталды. Бұл кемшіліктерді дайындық шарасына қатысқан қызметтердің бірлескен жиында талқыланбақ. Оны жою жолдары белгіленетін болады. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Тараз, Хабар 24. Елімізде коронавирус індетін жұқтырған тағы 8 науқас жазылып шықты. Сонымен індеттен емделгендер саны 150-ге жетті. Бұған дейін коронавирус жұқтырудың 88 жағдайы тіркелгенін хабарлаған болатынбыз. Осылайша, Қазақстан бойынша індеттің ілмегіне 1179 адам ілікті. Өкінішке қарай 14 азамат көз жұмды. Мәжіліспен мәслихаттағы жастардың қатары арта түсуі мүмкін. Бұған қоса ондағы нәзік жандылардың қатарын көбейту де маңызды. Қазір төменгі палата осындай мәселелерді қамтайтын заң нормаларын қарастырып, оны ресми түрде бекітуді жоспарлап отыр. Құжатты бүгін арнайы жұмыс тобы бейне байланыс арқылы талқылады. Ол жерде сайлау және саяси партиялар туралы заңдарға өзгеріс енгізу жайы сөз болды. Заң жобалары мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың ұлттық қоғамдық сенім кеңесіндегі бастамаларына қатысты жасалған. Яғни, сайлауалды партиялық тізімдегі жастар мен әйелдер үлесі 30%-тен кем болмауы керек деген өзгерту енгізу көзделіп отыр. Бұған қоса саяси партияларды тіркеуге қатысты кейбір тетіктер де жеңілдетілмек. Еліміздегі жылдық инфляция деңгейі болжанды дәлізден асып 6,4% болды. Ал базалық мөлшерлеме сәуірде
9,5% түскен. Үкімет отырысында сөз алған министрлер қазіргі әлемдік экономика күрделі жағдай екенін жеткізді. Бірінші 90-да ел экономикасы 2,7%-ке өсті. Сонымен қатар, бірінші 90-ның өзінде 2,642,000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. 7-20-25 бағдарламасына жалпы құны 199 миллиард теңге болатын 17,000-нан аса өтініш түскен. Оның 14,000-ы мақұлданды. Сондай-ақ қазақстандықтар 13,8 триллион теңге қарыз алған, оның 7 триллионын заңды тұлғалар рәсімдепті. Осы жылғы қаңтар-наурызда экономиканың өсімі 2,7% деңгейінде сақталып отыр. Базалық салаларда жалпы алғанда оң динамика байқалады. Тау-кен өндіріс саласында өсім 5%, өндеуші салада 8,8%. Құрылыста 11,7%, машина жасау 34% құрады. Негізгі капиталға инвестициялардың өсу қарқыны 5,1% деңгейінде сақталып отыр. Бүгінде Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қорына қарасты компанияларда 307,000 адам еңбек етеді. Дағдарысқа қарсы шаралар осы жұмыс орындарын сақтап қалуды көздейді. Басқарма төрағасы Ахметжан Есімовтің айтуынша, төтенше жағдайда өндіріске әсер етпейтін шығындарды үнемдеуге көңіл бөлінуде. Соның нәтижесінде мұнай-газ саласында тұрақтылық сақталған. Тіпті жоспардан көп мұнай өндірілді. Бірақ көліктік логистикалық сала сәл ақсады. Ал тауар айналымының 5%-ы орындалмай алған. Наурызда ақпан айына қарағанда Қытайдан Еуропаға транзиттік жүк тасымалы 30%-ке артты. Айта кетейік, қор әлеуметтік қолдау көрсетуді де жалғастырып келеді. Отандық спорттағы ардақты азамат Бекет Махмұтов өмірден өтті. Қазақстанның бокс пен дзюдосына еңбегі сіңген қайраткер 81 жасында дүниеден озды. Өзінің ұйымдастырушылық қабілетінің арқасында ол 1996 және 2006 жылдар аралығында халықаралық бокс қауымдастығының алғашқы вице-президенті қызметін атқарды. АИБА-ның Азия континенттік бюросының президенті де болды. Бекет Сапарбекұлы кезінде Қазақстан бокс құрамасы Атланта, Сидней және Афин олимпиадасында үздік үштіктен көрінді. Ал 2018-2012 жылдары Қазақстан дзюдо федерациясының президенті болды. Сондай-ақ Азия дзюдо одағының вице-президенті қызметін атқарды. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев оның отбасына және жақын туыстарына көңіл айту жеделхатын жолдады. Бекет Сапарбекұлы ұзақ жылдар бойы елімізде спорт саласын өркендету жолында еселі еңбек етіп, құрметке бөленген еді. Әсіресе, қазақ спортын жоғары деңгейге көтерген білікті бапкер ретінде есімі ел тарихында қалатыны анық делінген жеделхатта. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай, амандықта жолығайық.